Бүгінде межелі мекен жайға жету үшін карта қараудың қажеті шамалы. GPS навигатор алсаңыз жеткілікті. Бұл құрылғы сізге қолайлы бағытты таңдап қана қоймай, жолдағы кептелістер туралы ескертеді, жету уақытында есептеп береді. Крутой поворот направо. Навигаторлардың екі түрі бар. Албалы салмалы және инсталляцияланған. Албалы салмалысы автоколиктің алдыңғы терезесіне сорғыштары бар тіреуіштің көмегімен орнатылады. Әдетте олардың темекі тұтатқышпен қосатын ажыратқышы ғана емес, құралдың автономды жұмыс ететін аккумуляторы да бар. Инсталляцияланған навигаторлардың сыртқы келбеті енгізілген магнитола сияқты. Бұл стационарлы қондырғылар борт желісінен қуат алады және оны басқа автоколикке іс жүзінде орнату мүмкін емес. За 13 тысяч тенге навигатор в среднем. 13 мың теңгелік навигаторда тек базалық функциялар бар. Навигация мен мультимедия сияқты. Қосымша қызметтер үшін тағы ақы төлейсіз. Сонда орта есеппен навигатор бағасы 30 бен 50 мың теңге аралығында болады. Қытай бұйымдарының құны 50 ақш доллары шамасында. Автонавигатор алар кезде қызмет көрсету кепілдемесіне мән беріңіз. Әдетте танымал маркаларды өндірушілер өз қондырғыларына бір жылдан кем емес уақыт кепілдік береді. Зауыт ақаулары немесе басқа кемшіліктерін байқап қалса, сатып алушы навигаторды тегін жөндетіп немесе ауыстыра алады. Автоколик навигаторларының құны: Сулпак 11990 теңге және одан жоғары. Хэппи Шоп 12000 теңге және одан жоғары. Инстор 10800 теңге және одан жоғары.